саламатсыздар ма балалар бүгінгі біздің тақырыбымыз екі айнымалысы бар сызықтық емес теңсіздіктер жүйелері біз бұдан алдыңғы сабақтарда жүйе емес жай ғана екі айнымалысы бар теңсіздіктерді қарастырған болатынбыз және олардың шешімін біз координаталық жазықтықта көрсеткен болатынбыз ендігі бүгінгі біздің тақырыбымыз енді солардың жүйелерін қалай шығару болып табылады ол үшін біз бірден мысалға көшетін болсақ мінекей бізде ең алғашқы мысалымыз ә, осы есепті шығарып көрейік иә ең бірінші әрқайсысын жеке жеке алып қарастыратын болсақ бұл жерде біз қандай функция екенін бірінші анықтап алуымыз керек немесе қандай теңдеу екендігін ә, ең біріншісі бізде Y кіші немесе тең иктен дейді ол біз теңдеу ретінде қарастыратын болсақ бұл жерде бізде y тең x деген бұл бізде сызықтық функцияға келеді бұның графигін біз ә, кестеге толтыру арқылы шығарсақ та болады немесе бірден сала беруімізге де болады тура пропорционалдық иә ке қандай мәнді беретін болсақ игректің мәні де дәл солай болады жарайды бәрімізге түсінікті болу үшін кесте толтыра x, y. игрек мен мына бірінші тең тенг... бірінші теңсіздікке қарастырып отырмын дәл қазіргі уақытта сондықтан былай істейміз иә икске нөльді берсем y игрегімде 0 болады X-ге 1-ді берсем y игрегімде 1 болады міне бізде кесте екі кесте жеткілікті осының өз. ал енді екінші жағдайды қарастырамыз екіншісі ол бізде мынау квадрат плюс y квадрат кіші немесе тең жиырма бестен бұны біз теңдеу ретінде қарастыратын болсақ бұл қандай теңдеуге жатады бұл бізде центрі бас нүктеде орналасқан шеңбердің теңдеуі болып табылады солай ма квадрат плюс y квадрат тең жиырма бес ал енді бұл шеңбер болғандықтан біз оның графигін салу үшін ең бірінші бізге не нәрсе қажет әрине оның центрі қажет иә а центрі бізде о бір нүктесімен белгілейтін болсақ ол бізде бас нүктеде жатады дедік 0 нөлден 0. ал енді оның радиусы қаншаға тең болады радиусы ол бізде тең болады мына жиырма беске жиырма бестің жиырма бес деген қандай санның квадраты яғни беске радиус беске тең екен міне біз жалпы екі теңдеуге де қатысты графикті салуға керекті мәліметтерді алдық енді бізге осы екеуін бір координаталық жазықтықта графигін саламыз міне бізге керекті қажетті координаталық жазықтығымыз енді осы жерде бірінші мынау сызықтық функцияның графигін салып алайық яғни бірінші нүктеміз 0 нөл яғни бас нүктеден өту керек екен сызықты функцияның графигі ол түзу болады сондықтан екі нүкте бізге жеткілікті ал екінші нүктесі иксіміз бірде, игрегіміз бірде, яғни мына бір нүкте болады осы бас нүктеден өтетін түзу сызық. Бізде қатаң емес теңсіздік болғандықтан иә толық сызықпен сыза береміз міне біздің бірінші функциямыздың графигі салынды түзу сызық екіншісі бізде ол шеңбер иә шеңбердің графигін салып аламыз радиусы беске тең шеңберді бас нүктеде центр болу керек міне енді біздің ә, графиктеріміз толық салынды бір координаталық жазықтықта енді осылардың шешімдерін анықтауымыз керек иә жеке жеке анықтаймыз и екеуінің шешімін біз Ө, көрсетуіміз керек болады біріншісі бізде ә, теңсіздіктің мына ә, түзуге қатысты түзудің жоғарғы бөлігін аламыз ба әлде төменгі бөлігін аламыз ба оны анықтау үшін біз кез келген бір жерінен нүктені қарастырамыз мысал ретінде қай нүктені қарастыруымызға болады мысалы мына нүктені алып қарайық бұның координатасы бізде иксіміз үште игрегіміз бірде осы нүктені мен тексеріп көремін иә иксі үште игрегі бірде бұл нүкте қай жерде орналасқан мына түзу сызықтың төменгі бөлігінде орналасқан егер қазір осы нүктелерді қойған кезде теңсіздігіміз дұрыс теңсіздікке айналатын болса ондай жағдайда ә, біз төменгі жағын бояп шығуымыз керек ал егер ә, дұрыс емес болған жағдайда онда біз жоғары жағын алуымыз керек болады иә бірінші көрейік y кіші немесе тең x тен деп тұр икстің орнына 3-ті қоямын ал игриктің орнына бірді қоямын сонда бізде бір кіші немесе тең екен үштен дейді мынау бізде расымен де дұрыс сондықтан бізде былай болады иә мына түзудің төменгі жақ бөлігіндегі нүктелердің барлығы бізде теңсіздігімізді қанағаттандырады әзірше тек қана ол бір ғана теңсіздігімізді қанағаттандырады ол бізде мына түзудің теңсіздігін қанағаттандырып тұр сондықтан біз осылай төменгі жағын алдық ал енді мына шеңберге қатысты бір нүктен алайық кез келген мысалы қай нүктені алайық мысалы мына нөлде нөлден деген бас нүктені алып қарастырып көре салайық иә оны қойып көрейік иксіміз нөл игригіміз нөл осыны мен x квадрат плюс y квадрат кіші немесе тең 25-тен 25 -тен деген теңсісдікке қоямын x міз бізде 0-ге тең, x-ті орнағайық, y міз 0-ге тең, y-ні орнағайық, сонда 0 плюс 0 ол кішін емес, тең 25-тен деген, 0-дің квадраты бәрібір 0 ғой. Соңдықтан 0 кішін емес, тең 25-тен 25 тен деген теңсіздік шығады. Расменде 0 бізде 25-тен кіші, соңдықтан біз бұл теңсіздігіміз дұрыс деген сөз, е. Енді біз не істейміз? Осы шеңбердің ішкі жағын алуымыз керек. Ішкі жағындағы нүктелердің барлығы бұл екінші теңсіздігімізді қанағаттандыратын болып табылады енді қарап көрейік ал осылай бояп шыққаннан кейін бізде нақты көріне бастады қай жерде екеуінің де шешімдерін қанағаттандыратын нүктелер жиыны жатқандығы оны біз қазір ерекшелеп бояп қоямыз иә екеуі де боялған жер ол бізде мынау шеңбердің төменгі бөлігі түзудің төменгі бөлігі шеңбердің де екі үстінен төменгі бөлігі бірақ толық емес оны көрсету үшін мен былай бояп көрсетейін сендерге қазір міне бізде мына екі бөлік толықтай кіреді деген сөз мынадан төмен қарай осы бөлігіміз бізде осы жердегі жатқан кез келген нүктені алып қарастыратын болсақ ол бір емес екі теңсіздіктің шешімін қанағаттандырады сондықтан осы жердегі нүктелер жиыны ол мына біздің теңсіздігіміздің шешімі болып табылады деп осы бір бөлікті көрсетуіміз керек екен сонда мына бірінші мысалымыздағы теңсіздігіміздің шешімін дәл осындай координаталық жазықтықта көрсетуіміз керек екен ал енді келесі екінші мысалымыз бұл жерде қарайтын болсақ екеуін де теңдеу қарастыратын болсақ екеуі де бізде шеңбердің теңдеуіне келеді сондықтан екеуінің де біз центрін екеуінің де радиусын анықтап алайық бірінші теңсіздігімізді біз x квадрат плюс y квадрат тең тоғыз деп теңдеу ретінде қарастыратын болсақ бұл жерде бізде шеңбердің теңдеуі ал оның центрін біз қарастырайық центрі қай нүктеде болады бас нүктеден өтетін болады солай ма ал бізде радиусымыз қай нүкте болады радиусымыз қаншаға тең болады радиусы ол үшке тең болады иә үштің квадраты тоғызға тең екінші теңсіздігімізді қарастырамыз мына теңсіздігіміз бұл бізде x квадрат плюс y квадрат тең жиырма деп теңдеу ретінде қарастыратын болсақ бұл бізде шеңбердің теңдеуі центр бізде бас нүктеде жатады бұның да 0 де0 ал радиусымыз ке тең екен енді осы екі шеңберді саламыз және олардың шешімдер жатқан аралықтарды координаталық жазықтықта көрсетеміз мінекей біз координаталық жазықтықта мына бірінші шеңберімізді салып алдық иә бұл жерде бізде теңсіздіктеріміз қатаң емес сондықтан шеңберді толық сызықпен сызып шығуымызға болады екінші шеңберімізді салып алайық оның радиусы бізде беске тең міне біз екі шеңберімізді де қарастырып алдық сызып алдық кординаталық жазықтықта енді біз олардың шешімдерін анықтауымыз керек біріншісі бізде тоғыздан үлкен деп тұр яғни онда бізде мына кіші шеңберіміздің сыртқы бөлігіндегі нүктелер жиын барлығын қарастырып шығуымыз керек мінекей біз ә, кіші шеңберіміздің сыртқы жағындағы орналасқан нүктелерді біз осылай көрсетіп отырмыз иә сыртындағы нүктелер екенін ал енді біз бұны сызып болғаннан кейін енді үлкен шеңберіміздің яғни екінші теңсіздігіміздің шешімдері қай аралықта жатқанын қарастыруымыз керек иә шеңбердің ішкі бөлігінде немесе сыртқы бөлігінде жатқандығын көрсетіп өтуіміз керек ал енді қарастырып көрейік оны екінші теңсіздігіміз бізде 25-тен кіші дейді яғни яғни бестен кіші болу керек онда бізде мына шеңбердің ішкі бөлігі болып табылады мына үлкен шеңбердің ішкі жағындағы нүктелер жиынын қарастыруымыз керек міне сонда бізде екеуінің де шешімін қанағаттандыратын нүктелердің жиыны қай жерде орналасқандығы көрсетіліп тұр осылайша біз барлығын толық бояп шығамыз міне біз толықтай бояп шықтық керекті аралықтарымызды енді бізде екеуінің де шешімін қанағаттандыратын аралық ол мына бізде сақина тәріздес яғни мына жерде бізде тор көздер пайда болды сол бөліктер бізде осы екі теңсіздіктің де шешімін қанағаттандыратын аралық болып табылады мен оны былай сары түспен бояп көрсетіп қояйын иә яғни міне бізде ана сақина тәріздес пайда болды соның ішіндегі нүктелердің барлығы осы теңсіздіктің шешімін қанағаттандырады ал сыртындағы нүктелер ол бірінші теңсіздікті қанағаттандырады ал шеңбердің ішіндегі нүктелер ол екінші теңсіздігімізді қанағаттандырады сондықтан бізде сыртындағысын ала алмаймыз иә міне бізде осы сақина тәріздес бөлікте жатқан нүктелердің барлығы яғни yani ті де Y-ті де осы жерден алатын болсақ осы нүктелерден онда бізде екі теңсіздігімізді де дұрыс теңсіздікке айналдыратын нүктелер екен осы жердегі нүктелер яғни yani шешімі шешімін осылай көрсетеміз мінекей бізде соңғы мысалымыз бұл жерде бізде екі теңсіздік берілген иә жүйес. Тенк жүйесі теңсіздіктер жүйесі бұл жерде екеуін жеке жеке қарастырып теңдеу ретінде қарастыратын болсақ бірінші теңсіздігіміз бізде x квадрат плюс y тең бір деп қарастыратын болсақ бұл бізде квадраттық теңдеуге келеді яғни y тең минус x квадрат плюс бірге тең екен ал екінші теңсіздігімізді теңдеу ретінде жазатын болсақ y азайтылған x тең екен минус бірге бұл бізде сызықтық функция яғни бұл жерде Y тең X минус бір деген сызықтық функцияны ала алады ала екенбіз немесе сызықтық теңдеу деп те қарастырсақ болады иә жеке жеке енді екеуінің де графигін салуымыз керек ал мына сызықтық теңдеуге график салу өте оңай ол үшін бізге координаталық жазықтықтан кез келген екі нүктені таба алсақ жеткілікті оны біз x-ке мән беру арқылы анықтай аламыз y-тің мәнін таба аламыз ал y ке мән беру арқылы x-тің мәндерін де таба алады ал екі мән бізге жеткілікті сондықтан осылай кесте толтырамыз бұл тек қана сызықтық ә, теңдеуде ғана қолданамыз ал мына квадраттық теңдеуде олай жасай алмаймыз иә бірінші икске бірді беретін болсақ игрикіміз нөлге тең болады екен ал егер нөлді беретін болсақ минус бірді береді екен деп x орнына ді қойдық минус бір болады x орнына бірді қойдық 0-ге тең болады болды осы екі нүкте бізге жеткілікті ал мына бірінші теңдеуде квадраттық теңдеуде олай жасамаймыз бұл жерде бізде графигі парабола болады бірінші оның тармағын анықтап аламыз тармағын анықтау үшін біз аға қараймыз а бізде қаншаға тең а ол бізде минус 1-ге тең ал егер а ден кіші болатын болса оның тармағы төмен қараған парабола болады Енді екінші оның несін анықтап аламыз, төбесін анықтап аламыз. Төбес, төбесін анықтау үшін бізде x0 нүктесін анықтайық аламыз. Ол бізде -b-ны бөлеміз 2a-ға. Ал бізде b қаншаға тең? b 0-ге тең. Өйткені x-тің алдында тұрады ғой b деген, ә? бірді алып қойып жүрмейміз. Өйткені ол бір бос мүше ретінде қарастырылады. 2a, a ол бізде -1-ге тең. Бұл жерде бәрі бір 0-ды қандай санға бөлсек те 0-ге тең болады ал енді Y нөл нүктесін анықтайтын болсақ Y X орнына біз нөлді қоямыз сонда бізде Y-міз y-іміз 1 бірге тең болады екен міне біз осылайша осы екі анықтаманы яғни осы берілген мағлұматты пайдалана отырып мәліметтерді графигін сала біз параболаны. ол үшін бізге енді координаталық жазықтық қажет болады міне бізде координаталық жазықтығымыз бірінші түзудің графигін салып алайық иә ол үшін бізге бірінші нүктені анықтаймыз иксіміз нөлде иксіміз бірде игрегіміз нөлде ол мына нүктенің өзі болады иә екі көзді бір бірлік кесінді қарастыратын болсақ ал иксіміз нөл игрегіміз минус бірге тең дейді ол дегеніміз міне мына бір нүкте осы нүктені алып қарастырамыз енді осы екеуінен біз түзу жүргізуіміз керек мінекей біз түзуімізді салып алдық осы екі нүктеден өтетін ендігі кезек бізде параболаны салуымыз керек иә параболаны салу үшін ең бірінші біз оның төбесін анықтап алайық төбесі бізде иксіміз нөлде игригіміз бірде ол бізде мінекей мына бір нүкте болып табылады осы нүктеден параболамыз төмен қарай орналасатын болады иә ал сонда біздің парабламыздың графигін салып көрейік шамамен саламыз енді нақты салмасақ та мінекей біздің парабламыз салынды деп қарастырамыз тармақтары төмен қараған болу керек оны да жасадық ендігі кезек бізде осы жердегі нүктелер жиынын анықтауымыз керек қай жердегі нүктелер осы екі теңсіздіктің де шешімін қанағаттандырады ең бірінші парабланы қарастырайық иә парабланың парабланы сызу арқылы біз жазықтықты екіге бөлдік парабланың ішкі жағы болып сыртқы жағы болып бөлінеді сондықтан біз мына ішкі жағынан бас нүктені алып қарастырып теңсіздікке қойып көрейік иә тексеріп яғни нөлде нөль нүктесін мен теңсіздікке қоямын парабламыз бізде x квадрат плюс игрик кіші немесе тең бірден X орнына да y орнына да нөлді қоятын болсам яғни нөл кіші немесе тең бірден дейді расымен де солай иә кіші болу керек кіші болып тұр сондықтан біз парабланың ішкі бөлігін бояп шығуымыз керек міне яғни парабланың ішіндегі жатқан кез келген нүктені алатын болсақ сол нүктенің координаталарын теңсіздікке қою арқылы тексеретін болсақ онда біздің теңсіздігіміз дұрыс теңсіздікке айналады бірақ тек қана парабланың теңсіздігіяғни парабланың теңдеуі арқылы берілген теңсіздігімізде ғана бұл орындалады ал енді түзуде толыққанды осы парабланың ішіндегі нүктелер жатады деп айта алмаймыз өйткені біз парабланы екіге бөлдік түзу арқылы жоғарғы бөлігі және төменгі бөлігі соның қай бөлігі бізге қажет екенін анықтау үшін оған да тексеріп көреміз ол үшін де біз мына бас нүктені алып қарастырамыз бас нүктені бұл түзудің жоғары жақ бөлігі болып табылады сондықтан соны қойып тексеріп көре саламыз нөлден нол нүктені біз екінші теңдеуге де қойып көреміз y азайтылған x теңсіздікке деген минус бірге қойып көрейік нөлден азайтамыз нөлді ол кіші немесе тең минус бірден дейді яғни нөл кіші немесе тең үлкен немесе тең минус бірден мына теңсіздігіміз бізде дұрыс иә яғни расымен де сол аралық болып табылады онда бізде мына түзуіміздің жоғарғы бөлігін штрихтап шығуымыз керек сонда міне бізде керекті аралық табылды десек те болады осы бір бөлік бізде тең тенгіс... осы жердегі жатқан нүктелердің барлығы теңсіздіктің шешімін қанағаттандырады екі теңсіздіктің де оны былайша ерекше етіп белгілеп қоя салайық Мінеке. міне осы бөлікте жатқан нүктелердің барлығын екі теңсіздікке де қойсақ теңсіздігіміз дұрыс теңсіздікке айналады